Мариупольден гуманитарлық дәліздер арқылы 75 мыңдай тұрғын шығарылды. Тағы 100 мыңдай адамды қауіпсіз жерге көшіру керек. Мұны Украинаның вице-премьера Ирина Верещук мәлімдеді. Бердянск, Мелитополь, Энергодар, Пологи қалаларынан да тұрғындарды эвакуациялау жалғасып жатыр. Ал Украина қарулы күштерінің дерегінше, ақпанның 24-нен бері Ресей армиясы 17 мыңнан астам жауынгерінен айырылған. Алайда бұл ақпаратты тексеру мүмкін болмай отыр. Өткен аптада Ресей қорғаныс министрлігі 1351 адам қаза тапты деп мәлімдеген болады. Бүгін Белград облысындағы мұнай базасы өрттенді. Жергілікті билік Украина тарапы әуеден соққы берді. Ал Украина болса, бұл ақпаратты растаған жоқ.